бүгін қазақ ақына жазушы ағартушы педагог алаш орда үкіметінің белді басшыларының бірі міржақып дулатұлының туған күні ол 1885 жылы 25 қарашада қостанай облысының жангелден ауданында туған екі кластық орыс қазақ мектебін бітірген міржақып еңбек жолын ұстаздықтан бастаған кейін газетке ауысып халықтың мұңын мақалада жазды Ұлт үшін емреніп, жұрт үшін тебіренген ақынның бар арманы азаттық ақ еді ол қазақ жастарының жалын күтіп заманның заңғар шыңына ұмтылуына жол ашты алаш үшін арда туған асыл азаматтың бар өмірі тәуелсіздік үшін күреспен өтті әдебиеттің түрлі жанрына қалам тартқан дулатовтың алғашқы кітабы оян қазақ деген атпен шықты одан кейін азамат терме кітаптары басылып шықты жазушының танымал туындылары бақсыз жамал балқия жастарға қирағат кітабы